бауырлар кез келген нәрсенің екі жағы бар пайдалы жағы және зиян жағы қай жағына пайдаланасыз әр адамның өз еркі өз қолындағы нәрсе қазіргі мына интернет деген нәрсе өте пайдалы жағы бар керек нәрсеңізді оңай тез таба аласыз және өте көп ақпараттар бар бірақ бұл интернетті кім қалай пайдаланып жатыр мен зиянын айтайын байқап жүрген қазір байқасаңыздар әсіресе әпке қарындастарымыз өте көп оның ішінде кейбір аға іні бауырларымыз да бар бүкіл өмірлерін осы интернет желісіне желісіне салып отыратын болды түсінбейсің кім үшін өмір сүріп жатыр не үшін өмір сүріп жатыр бүкіл өмірін бір адамның парақшасын ашсаңыз оның үйінде не болып жатыр жұмысында не болып жатыр керек десеңіз өзінің күйеуімен қарым қатынасы қандай ағайындарымен қарым қатынасы қандай суреттерінен байқап отырасыз өмірін түсінуге болады парақшасынан оның өмірі қиындықта өтіп жатыр ма жоқ өмірі өзіне ұнайтындай өтіп жатыр ма сол парақшасынан көрсеңіз түсіне қоясыз кейбір бауырларымыз тіптен асханаға барып тамақ ішеді жеп отқан тамағын суретке түсіріп интернет желісіне қояды ойлайсыз бұл тамақты адам қуаттану үшін жей ма жоқ әлде мақтану үшін жей ма жоқ әлде есеп беретін бір адамыңыз бар ма еді не үшін тамақтанасыз не үшін оны өзіңіз үшін болатын болса не үшін оны суретке қоясыз қараңызшы қызық бір әйел өзінің күйеуін туған күнімен құттықтап жатыр және өзін суретке түсіреді да желіге қойып тұрып не дейді жаным туған күніңмен сұрақ пайда болады сенің күйеуің қайда өзі күйеуің желіде жүр ма жоқ желіде басқа біреуге айтып жатсың ба кімге айтып жатырсың егер күйеуіңе болатын болса күйеуің үйде отыр ғой оны желіге салып нең бар үйіңде отырған күйеуіңе үйіңді айта салсайшы нең бар өзіңнің суретіңді қойып желіге жаным туған күніңмен қалай ойлайсыз сіз қалай ойлайсыз бұны қалай түсінесіз қалай қабылдайсыз бұл нәрсені үйіңде отған күйеуіңді интернеттен құттықтап Оны күйеуің көрсе мейлі ғой оны бүкіл халық көріп жатыр ғой не бұл мақтаныш па не бұл жақында бір жеті сегіз келіншек отыр сурет қойғанды желіге ішінде мен өзімнің бір таныс жігіттің келіншегін көрдім ол жігіт өзі тақуа жігіт әйелін ол желіге суретін қойғызатын жігіт емес бірақ оның суреті желіде жүр қайдан шықты ол сурет әпке қарындастарыма ескертіп айтам осы жолы сіз бес алты адам болып құрбыңызбен отырып суретке түсесіз оның ішінде отырған құрбыларыңыздың күйеулері бар ғой бәлкім ол күйеулері ол кісілерге желіге суреттерін қоюға рұқсат бермейтін шығар ал сіз алдыңызда оларды суретке түсіріп өзіңіздің парақшаңызға рұқсатсыз қойып жібердіңіз қалай ойлайсыз ертең қияметте алланың алдына барған кезде осы аманатқа қиянат қылғаның үшін жауап беріп қаламын ау деп ойламайсыз ба және де сол әпке қарындастар орамал тағасыз дұрыс ұзын киім киесіз бірақ боянып тұрып не үшін суретіңізді бұл желге қоясыз сұрақ кетіп бара жатқан сурет келе жатқан сурет қолын созып тұрып түскен сурет көзін ашып тұрып жұмып тұрып бір көзін ашып тұрып түскен сурет күліп тұрып түскен жаңа мұңайып тұрып жалпы бұл не бұл өмір не актрисамыз ба сахнада жүрген адамбыз ба шынымен де не үшін қойылып жатыр бұл суреттердің бәрі сөзімнің соңын мына пайғамбар саллаллаху алейхи ламның хадистерімен аяқтайын бәріңіз естікен болуларыңыз керек қайбір әйел өзінің жаңағы әдемілігін басқа еркектерге көрсетсе көрсетсе ол еркектің ойы бұзылып жаман оймен қараса әлге әйелге қанша еркек қарайды бүкіл еркектің күнәсіна осы әйел ортақ болады мына арақты жүз адамға ішкізген адам қалай солардың күнәсіна ортақ болады дәл сондай және қай бір әйел әуреті ашық ер адамдардың көңілін бөлетіндей жағдайда иіс сеуіп әуретін ашып көшеге шығатын болса қайтып келгенінше қанша еркек қарайды бүкілінің күнәсін арқалайды және алланың періштелері ол әйелге лағынет айтады менің сөзім емес пайғамбар саллаллаху алейхи асамн сөзі енді әйелдерден әпке қарындастарымыздан сұрайын қалай ойлайсыз сіздің боянып жарайды орамал таққан шығарсыз одан не пайда сіз сұлулығыңызды сонша боянып тұрып желіге қойып жатсыз қалай ойлайсыз ер адамдар қызығып қарамайды деп ойлайсыз ба ал егер қызығып қарайтынын білсеңіз екінші сұрақ осы үшін сізге күнә жазылып қалады деп ойламайсыз ба